Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар. Студияда Жамбыл Зейнолла және сурд аудармашы әріптесім Жанбота Сәрсенбаева. Қарағанды облысында 4-ші қараша түнгі 12-ден бастап өңірге кіргендер санитарлық бекеттерден өтеді. Әзірге оның үшеуі орнатылады. Бұл ауру өршіп тұрған өңірлер мен шекаралас аймақтар, яғни Қызылорда, Павлодар жолының Молодежный кенті маңы, Павлодар Баянауыл, Бұқар жырау, Қарағанды жолының Үміткер кенті маңы және Қарағанды Аягөз, Бұғаз автожолының 271-ші шақырымы Семей қаласы бағытында. Аталған бағыттар бойынша құқық қорғау органдарына медицина қызметкерлері мен арнайы қызметтерге халықтың тіршілігін қамтамасыз ету ұйымдарының қызметкерлеріне жүк пен транзиттік көлікке сондай-ақ облыс тұрғындарына шектеу болмайды. Ал бекеттер арқылы өтуді жоспарлаған өзге тұлғалар пропуск.кз сайтында өздері жайлы деректерді көрсетуі қажет. Айта кетейік, санитарлық бекеттерде полиция қызметкерлері мен дәрігерлер кезекшілік етеді, жолаушылардан эпидемияға қарсы барлық шараны сақтау талап етіледі. Шығыс Қазақстан облысында өткен жұмадан бастап коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны тәулігіне 200-ден асып жығылды. Сарыаймақта өткен тәулікте 245 адамнан COVID-19 анықталған. Осыған дейін айтқанымыздай, облысқа кешеден бастап санитарлық өткізу бақылау бекеттері қойылды. Әзірге 13 бағыт бойынша санитарлық бекеттердің басты мақсаты көліктерді кіргізбей немесе өткізбей қою емес. Негізгі міндет қалаға кіріп шығатындар туралы мәлімет жинақтап жолаушылардың денсаулығын бақылау. Бұл жерде 50-ден астам полиция қызметкері кезекшілік етеді. Кешелі бері бұл бекеттерден 7000-ға жуық көлік өткен екен. Пандемия басталғалы бері облыста коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 10000-нан асты. Қазіргі күні өңірде 43 адамның жағдайы ауыр, 3 адам жасанды тыныс алу аппаратына қосылған, әндеттің өршуіне тұрғындардың қауіпсіздік шараларын ескермеуі себеп болып тұр. Шет мемлекеттермен біз шекаралымыз ғой. Сондықтан бізде жаңағы бұрыннан қалыптасып қалған екі ортада ары-бері жаңағы тасымалдау, зат тасымалдау, там жаңағы азық-түлік тасымалдау бұрыннан қалыптасқан. Сол соғанда кішкене былай көңіл со жағына көңіл аударып, жаңағы бәрі медициналық бақылаудан өтіп барып келгені. Соның бәрін осы санитарлық посттарда қадағаланғаны дұрыс деп шешіліп, осындай қосымша қаулы шығарылған болатын. Оқу орындары бойынша бізде бүгінгі күні жағдай былай болып тұр. Мысалыға бізде қазір бастапқы сыныптар ғана оқиды ғой. Сол бастапқы сыныпты оқушыларының арасында егерде ПЦР анализінде COVID анықталған болса, онда сол мектептің жаңағы сыныбы дистанционный оқуға жіберіледі. Айта кетейік, онсызда өңірдегі эпидемиологиялық ахуал ушығып тұрған кезде Өскемен қаласының тұрғындары ПТР-тест тапсыру үшін ұзын сонар кезекте тұруға мәжбүр. Себебі бүгіннен бастап ұшақ пен пойызға тек қолында ПТР-тесттің теріс нәтижесі барлар ғана отыралады, сондықтан жүздеген жолаушыға тест нәтижесі қолыңызда болсын деген хабарлама түсіп жатыр екен. Ал қалада тек бір жерде ғана ПТР зертханасы жұмыс істеп тұр. Оның үстіне ескертулер тым кеш түскен. Қазір жолға шығам деушілер енді жалғыз зертхананың алдына жиналған, арасында жас та кәрі де бар. Санитарлық қауіпсіз қашықтық туралы айтуға да келмейді. Тестті тапсырғанның өзінде біреуге бір күн, енді біреуге екі күн нәтижесін күтуге тағы да уақыт керек. Тұрғындардың сөзінше, жедел тест нәтижесі керек болса, 20 мың теңге төлеу керек екен. Бұны екінің бірінің қалтасы көтере бермейді. Осылайша сапарға жиналған жолаушылар алған билетіміз күйіп кете ме деп алаңдайды. Ақмола облысындағы уран өндіретін кәсіпорынның 43 кеншісі коронавирус жұқтырды. Алғашында 3 жұмысшыдан вирус анықталған соң мекеме басшылығы ауысымдағы 180 кенішінің бәрін ПТР тестілеуден өткізіп, тағы 40 шақты адамның вирус жұқтырғаны белгілі болған. Барлығы да ауруханаға жатқызылды. Олардың жартысынан астамы симптомсыз, дейді санитарлық дәрігерлер. Қазір Біржан сал ауданындағы өндіріс ошағы уақытша карантинге жабылды. Бірнеше күн дезинфекция жасалған соң кәсіпорын қайта ашылады. С 3 по 4 будет проводиться дезинфекция. Қарашаның 3 мен 4 аралығында кәсіпорында толықтай зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Сонан соң келесі ауысымға түсетін 180 жұмысшы ПТР тапсырып барып жұмысқа келеді. Олардың арасында вирус жұқтырған адаммен байланыста болғандар бар ма жоқ па, оны да тексереміз. Өндіріс ошағы қосымша медицина мамандарын көбейтеді. Жалпы жағдай жіті бақылауда.
Өткен демалыс күндері Қостанай облысында карантин талаптарын бұзудың 40 дерегі тіркелді. Мұндай заң бұзушылықтарды рейтке шыққан арнай мониторингтік топ анықтаған, отбасылық мерекелер мен тойлар коттедждерде өткен. Карантин тәртіптеріне бағынбау фактілері қоғамдық тамақтан орындарында да расталды. Олар түнгі сағат 11-ден кейін жұмыс істеген. Дәмханаға келушілер мен қызмет көрсетушілер бетперде тақпастан қарапайым гигиеналық талаптарға жүрдім бардым қараған. Кейбір тамақтану нысандарының қожайындары мобильді топ өкілдерінің келетінін біліп жарықты сөндіріп қойған. Мы не знали. Подождите, да. Не кричите, пожалуйста. Мы друг друга с вами не слышим. Да. Мы проводим разъяснительную работу, ага. Ваше управление. Ага. Вас хочу спросить, почему в это время у вас идет до сих пор обслуживаете? Извините, вы знали о том, что по постановлению нельзя работать? Нет. После 23.00. Но незнание закона вас тоже не... Завтрашний день не будем работать. Облыста осы күнге дейін санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды бұзудың 5277 дерегі тіркелді. 1375 хаттама толтырылды. Жалпы саны 911 айыппұл салдық. Оның құны 62 миллион теңгеден асады. Әлем бойынша коронавирусқа шалдыққандар саны 46 миллионнан асты. Қазір ауру әсіресе АқШ, Латын Америкасы, Үндістан, Ресей мен Еуропа елдерінде өршіп тұр. Жер жаһанды жалмаған індет денсаулық сақтау саласына үлкен соққы болды. Ауруханаларда орын тапшылығы байқалып, жоспарлы түрде операцияға жататындар уақытылы ем қабылдай алмай отыр. Мамандар эпидемиологиялық жағдай оңалмаса, ауруды бақылауда ұстау мүмкін болмайды деп дабыл қағады. Енді билік өкілдері өз өңірлерінде жаңа шектеу шараларын жариялап жатыр. Әлемде коронавирус індетін жұқтырғандардың саны күн өткен сайын артып барады. Статистика бойынша бүгінде ауруға шалдыққандардың қатары 46 миллион 800 мыңнан асты. Вирус жұқтыру дерегі бойынша алғашқы үштікте АқШ, Үндістан мен Бразилия тұр. Өлім жітім көрсеткіші бойынша да Құрама Штаттары бірінші орында. Джонс Хопкинс университетінің мәліметіне сай АқШ-та COVID диагнозы 9 миллион 200 мыңнан астам адамға қойылған. Эпидемиологиялық ахуал Еуропаның бір қатар елінде де күрделі. Науқастардың саны күрт арта бастағандықтан өңір басшылары қатаң шектеу шараларын жариялауға мәжбүр болды. Мәселен, бұған дейін Бельгия мен Францияда енгізілген карантин мен коменданттық сағат енді Германияда да жарияланды. Аймақтағы барлық театр, клуб, қоғамдық тамақтану орындары жұмысын тоқтатты. Ал Словакия билігі 10 жастан асқан тұрғындардың барлығын тегін тестілеуден өткізуге кірісті. Шараға әзірге 2,5 миллион адам қатысқан. Жаппай тексеру нәтижесінде 26 мың тұрғыннан вирус анықталды. Осыған орай Словакияда да төтенше жағдай режимі енгізілді. Таңнан бері осында тұрым. Кезекте 3 сағат тұрып, тегін тест тапсырдым. Биліктің қолға алған жобасы дұрыс шешім деп ойлаймын. Саналылық танытып, өзімізді ғана емес, ұлтымызды, елімізді сақтап қалуымыз керек. Ал Ұлыбританияда қауіпті вирус шықтырған жандардың қатары 1 миллионнан асты. Жағдайдың ушығуына байланысты британдық ауруханалар мыңдаған операцияны кейінге қалдыруда. Қазір медицина орталықтарындағы әрбір 9-шы орында COVID-ке шалдыққан науқас жатыр. Сарапшылар бұлай жалғаса берсе, алдағы 2 аптада ауруханаларда орын тапшылығы байқалатынын айтып дабыл қағады. Англия үкіметі қарашаның 5-нен бастап желтоқсанның 2-сіне дейін жалпыұлттық карантин енгізуді жоспарлап отыр. Қабылданған шаралардың арқасында науқастардың саны азаят деп үміттенемін. Алайда мектептер мен колледждердің жұмысы бұрынғы қалпында қалса, ал қызметкерлер қашықтан жұмыс істеуге көшпесе, карантиннің оң нәтиже әкелетініне күмәнім бар. Жақын арада Украина билігі де аймақта локдаун жарияламақ ниетте. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, елде тәулігіне вирус жұқтырғандардың саны 20 мыңнан асатын болса, ахуал көктемдегі Италиядағы жағдайдан да қиын болуы мүмкін. Арайлым Жақсылық қызы, хабар 24. Соңғы мәлімет бойынша Түркиядағы жер сілкінісінен көз жұмғандар саны 85-ке жетті. 994 адам зардап шеккен. Бұл туралы елдің төтенше жағдайлар және табиғи апат жөніндегі агенттігінің өкілдері хабарлайды.
Селзаладан құлаған үйдің астында қалып қойған 14 жастағы қыз құтқарылды. Ол үйінде астында 2 тәуліктен астам уақыт жатыпты. Айта кетейік, жұма күні Эгей теңізінде қуаты 7 балл болатын жер сілкінісі тіркелген еді. Салдарынан Измирде 20-ға жуық көп қабатты үй құлады. Қазір құтқарушылар құлаған үйлердің астына аршып аман қалғандарды іздестіріп жатыр. Грузияда тағы тыныштық бұзылды. Елде өткен парламенттік сайлауға байланысты Тбилисиде ірі шеру өтіп жатыр. Оппозиция өкілдерінің айтуынша сайлау әділ өткен жоқ. Дауыс беру кезінде заң өрескел бұзылған, алайда билеуші партия мұндай айыппен келіспейді. Толығырақ келесі материалда. Парламенттік сайлау нәтижесімен келіспейтін оппозиция өкілдері Тбилисиде көшеге шықты. Демонстраттардың айтуынша, ең көп дауыс жинаған Грузин Арман билеуші партиясы, Грузияның жоғарғы заң шығарушы органында ең көп мандатқа ие болу үшін өзіне артық дауыс қосқан. Өзгеріс үшін күрескендердің дауысы ұрланды. Сондықтан өз дауысымыз үшін күресу туралы шешім қабылдап, Руставели даңғылына жиналдық. Дауысымызды қайтармайынша біз енді ешқайда кетпейміз. Орталық сайлау комиссиясының дерегі бойынша 48% дауыс жинаған Грузин Арманы мен 27% дауысқа ие болған Күш бірлікте оппозициялық блогы парламентке өтті. Бұдан бөлек тағы 7 партия 1%-тік межені еңсеріп парламенттен мандат алды. Бастапқыда оппозиционерлер бір партияға қарсы тұру үшін коалиция құруды көздеген еді. Бірақ қазір парламенттік сайлау нәтижесін қайта қарауды талап етіп отыр. Грузин Арманы партиясының өкілі Бидзина Иванишвили өзінің әрекетімен шектен шықты. Олар тұрғындарға қасым көрсетті. Мұндай әрекетке ел азаматтары қарсы тұрып, өз дауыстарының есепке алынуын талап ететін шығар. Оппозиция алған бетінен қайтпақ емес. Діттегендеріне жету үшін шеру өткізетіндерін жария етті. Ең ірісі қарашаның 8-іне жоспарланған. Оған тек тбилисиліктер ғана емес, өңір тұрғындары да қатыспақ. Ғани Мұқаш, Юлия Тужылкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Алғаштағы президенттік сайлау үшінші қараша күні өтеді. Пандемияның салдарынан әбігерге түскен америкалықтар биылғы сайлауда ерекше белсенділік танытуда. Мәселен, өткен сайлауда бас аяғы 136 миллион дауыс жиналса, биылғы додада бұл көрсеткіш әлдеқайда жоғары болады, дейді мамандар. Сонымен президенттік сайлау алдындағы саяси жағдай қандай, қай кандидат алда келеді және нені ескерген жөн? Толығырақ тілшіміз Талғат Алман баяндайды. Ақштағы президенттік сайлау күні жақындап келе жатыр. Қазіргі сәтте бар жоғы 2 күндей уақыт қалды. Және сәйкесінше сайлау алдындағы соңғы күндерді демократтық Байденді, республикалық қазіргі ағыдың басшысы Дональд Трамп барынша тиімді пайдалануда. Енді Дональд Трамп осы аптаны мейлінше көптеген штаттарды аралап, өзінің қортынды сапарларында үгіт насихат жұмыстарын күшейтіп барынша белсенділік танытуға тырысты. Демократтар атынан шығып отырған Джо Байден де одан қалған емес. Мысалы, кешелі бері кандидаттар Джорджия, Флорида, Пенсильвания және мысалы Айова, Мичиган сияқты штаттарды, бірнеше маңызды штаттарды аралап сайлаушылармен кездесіп үлгерді. Маңызды дейтінім Трамп пен Байден мына қазіргі кезде күмән туғызатын, яғни swing state дейді, немесе battleground state деп аталатын электораты құбылып тұратын штаттарды аралап жүр. Бұл президент атану үшін қажетті 270 электоралды колледждің дауысын жинауға өте үлкен әсер тигізетін штаттар, дейді мамандар. Сондай осы аптада Камала Харрис, Барак Обама және Майк Пенс сияқты азаматтар да өздерінің жақтастарына барынша қолдау білдіріп, сайлау алды үгіт насихаттарға көптеп қатысуға тырысты. Құрметті америкалықтар, біздің өміріміздегі ең маңызды және шешуші сайлауға бірнеше күн қалды. Президенттік қызметке келгелі бері Дональд Трамп ешқандай нәтиже көрсете алмады. Соның нәтижесінде халық қиыншылыққа тап болып отыр. Ковид індетінен 230 мыңнан аса америкалық қайтыс болды. Трамп болса, дәрігерлерді кінәлауға көшті. Пандемияның арқасында ақша жасап отырды. Бұл күлкілі. Джо Байден біздің шекарамызды қайта жапқысы келеді. Ол ақ үйдің келесі басшысы болса, солай жасайды. Біздің экономикамыз жөнделіп келеді. Ол шындық. Қазіргі президент Дональд Трамптың көмегімен вакцинада жақын арада дайын болады. Айта кету керек, ресми қорытындыны біз 3-ші қарашада, яғни сайлау өтетін түні біле алмаймыз. Өйткені поштамен дауыс беретіндердің саны биыл өте жоғары болып отыр. Сондықтан да бюллетендерді жинау барысы, ол процесі әдеттегіден де ұзақ уақытқа созылады. Дегенмен ақшта әр штат
дауыстарды жинап, жариялауды өз бетінше шешеді. Біздегі қазіргі ақпарат бойынша 15 штат өздерінің дауыстарын, келген бюллетендерінің қорытындысын сайлау күні жариялайтын болады. Ол Нью-Хэмпшир, Делавэр, Флорида, Алабама, Окленд, Орегон және өзге де штаттар. Және де мына сарапшылар сайлаудың қорытындысын тіпті 20-ші қарашадан кейін де біліп қалуымыз әбден мүмкін дейді. Әзірге мендегі ақпарат осы. Талғат Алманов, Ренат Садыров, Хабар 24 үшін арнайы Вашингтоннан. Өзге де жаңалықтарға, Атырау мұнай өңдеу зауыты қоршаған ортаға нормативтен тыс зиянды қалдық шығарған, оны дер кезінде байқаған табиғат жанашырлары дабыл қақты. Биологиялық тазалау қондырғысынан шыққан ақауға байланысты май аралас су қоршаған ортаға жайылды. Оқиға кеше 1-ші қараша күні болған, тазалау қондырғысындағы апатты жағдайға байланысты зауыт мұнай аралас суды арнайы полигонға жіберуге мәжбүр болды. Қазір зауыттағы техникалық ақауды қалпына келтіру жұмыстары қолға алынған, ал қоршаған ортаға келтірген залал мен апатты жағдайдың себебін табиғат жанашырлары мен экологтардан құрылған арнайы комиссия анықтайды. Қазір Қарамай өзенде ағып жатыр. Бұл Атырау мұнай өңдеу зауытының территориясынан шыққан сарқынды сулар, ешқандай тазалық жоқ, осының барлығы Тухлы балкаға барып, ағып жатыр, қоршаған ортаға мыңдаған текше метр зиян тиіп жатыр қазір. Ал Павлодар облысының алыс ауылдарында мал жаятын жер қалмапты. Астық салатын аудандарда жайылым көлемі қысқарып кеткен, бүгінгі таңда ауыл шаруашылық мақсаттағы жерлердің басым бөлігі егін егуге пайдаланылады. Бұл малмен жан бағып отырған ауылдағы ағайын үшін үлкен қолайсыздық тудырып отыр. Мәселен, Шарбақ ауданындағы Галкина ауылының тұрғындары мал басын көбейткілері келеді, бірақ төрт түлікті жаятын жер жоқ. Ауыл тұрғындары тап болған күрделі жағдайды оң шешуге қоған белсенділер атсалыспақ. Қалыптасқан жағдайды зерттеген бастамашыл топ жер заңнамасына өзгеріс керек деген пікірде. Там четко аргументировано, что мал жайылымдары мен шабындық алқаптар 5 жылға берілетін нақты көрсетілген. 5 жыл ішінде мал шаруашылығы дамып үлгермейді. Толық өзгеріс енгізу үшін 10-15 жыл керек. Сонда ғана оның қайтарымы болады. Жер заңнамаларына қатысты мәселелер мемлекеттік органдармен қатар мәжіліс парламент деңгейінде шешілуі тиіс деп ойлаймын. Қазақстанның коммунистік халық партиясының мүшелері күнкөріс деңгейінің мөлшерін 2 есе арттыруды ұсынды. Елімізде қазір ең төменгі күнкөріс межесі 32 000 теңге шамасында. Бұл қаражат қажетті азық-түлік, коммуналдық төлем, рухани және әлеуметтік қажеттіліктерді өтеуге есептелген. Алайда шын мәнінде ол азық-түлікке ғана жетеді дейді коммунистік партия өкілдері. Президент жолдауында айтылғандай, мемлекеттік және квази-мемлекеттік сектор қызметкерлерін 20%-ке қысқарту қажет. Үнемделген қаржы қазақстандықтардың өмір сүру деңгейін көтеруге жұмсалуы тиіс дейді партиялықтар. Ұсынысымыз өмір сүру мөлшерін 2 есе көтеру керек. Халықтың сұрап отырғаны жұмыспен қамтамасыз ету керек. Қалаға көбі келмеседі. Егер ауылда да үй беріп, оларға сонда дұрысына ауыл агробанк жасап, кредит беріп, айналайын халқым жұмыс жаса десе, бәріміз халық дайын. Өйткені біз күнде халықтың арасында жүреміз. Күнде оның мұқтажын жақсы білеміз. Жағалай тұщы көлдер алып жатқан Қорғалжынның ауылында ауыз су жоқ. Шалқардың жұрты тұзды су ішуге мәжбүр. Қолданысқа берілгеніне жарты ғасырдан асқан магистраль тозып кеткен, әлі жаңартылмай жатыр. Ауылға түсірілім тобымыз арнайы барып, жағдайды көзбен көріп қайтты. Шалқар ауылы елордадан 150 шақырым жерде жатыр. Ақмола облысының Қорғалжын ауданына қарайды. 100 шақты үйі бар, жақсы күйі бар, нуы бар, бірақ суы жоқ. Ал енді ауылды қарап отсаңыздар, Қорғалжын өңірінде тұрамыз. Бұл ауылда көлдер көп. Біз әлемдік тұщы су қорына жатамыз. Сол жерде су жоқ. Енді су жоқ дегеніңіз ойлаңыз, мына ауылда су жоқ деп бір шөлді алада тұрған сияқтымыз, ұят өзі айту деген. Тұщы су маңайымызда бар, бірақ ауыз су жоқ. Ауыз су бұл ауылға аудан орталығы Қорғалжыннан келуі керек еді. Бір кезде кеп тұрған.
уақыт өту қорғалжын мен шалғарын арасындағы 29 шағырым су магистралі шырып кеткен. Қолданысқа берілгеніне 50 жылдан асыпты. Оның үстіне құбыр 2015 жылдың көктеміндегі тасқын кезінде су астында қалған. Содан бері жұрт тіршілік нәрін өткен ғасырдан қалған құдықтан алып ішет. Бұл бүтін бір ауылға ортақ шелек. Жұрттың күні осы бір құдыққа қарап отыр. Суы бір керемет деуге келмейді. Бірақ амал бар ма? Ашшы кермек татиды. 60 жыл болды құдықтың тұрғанына. Қыс айларында су болмайды, барлығымыз осыдан кеп су аламыз. Қыс айлар болғаннан кейін, ауыл болғаннан кейін әркім сыртқы киімдермен келеді, қора қопсық жайлайды, жаңа өздерің көргендей. Сол аяқтармен келеді, мына жердің бәрі су болғаннан кейін уже адамдар мына үстінде етікпен тұрады. Ол етік таза емес енді. Қыста қатып жатса да, кермек татып жатса да, құдықтан бас тартпақ жоқ. Қайтеді енді? Үйде балалар бар, немерелер бар. Біз сияқты біздің ауылда зейнеткер адамдар көп, бізден де менен де үлкен қартаң кісілер бар. Осындай судың азабын көріп жатырмыз, сүзіп ішеміз. Жұрт малды мына көлден суарады. Әлгінде көрсеткен ескі құдыққа да су осыдан барады. Қысқасы жағдай мәз емес. Ауыл әкімінің қолы қысқа әттең. Қаражат жоқ. Халықтың өзегін талдырмайын деп әйтеуір ауылға осы суды сырттан алдырады. Ауылымызға дүйсенбі-сейсенбі күндері су таситын көлік арқылы су жеткізіліп тұрады. Бізде жол мәселесін көріп тұрсыздар. Қысты күндері көктемдерде жол езіледі, жол жабылатын уақыттар болады, боранды кездері. 2010 жылы елді мекен ішіне Ақбұлақ бағдарламасы бойынша су құбыры тартылған. Бірақ істен шыққан 29 шақырымдық магистральдан тіршілік нәрі кеп тұрмаған соң ауыл ішілік құбырлардың өзі шіріп жатыр. Әкімнің айтуынша бар гәп қорғалжын шалқар су желісінде. Оны жаңартпай сапалы ауыз су ішу мүмкін емес. Енді магистраль қашан ауыстырылады десек, әкім республикалық мекеме ақша жоқ деп айтты дейді. 2018 жылдан бастап Нұра топтық су құбырыны республикалық мекемесіне берілген болатын. Енді сол мекеменің басшысы Елжасовтың мәлімдеуінше жоба сметалық құжаттарға қаражат жоқ деп тұр. Жұрт ауылға келетін су желісі қашан жаңғыртылатынын күтіп, яки суы тұзды ескі құдыққа қарап отыра ма? Кейбірі скважина қаздырып алған Орал Құрманғыз секілді. Бұл кісі осы Шалқарда туып, Шалқарда өскен 9 баланы дүниеге әкелген анаға тұщы су ішу әлі мұң. Мынаға әлгі балалар қазір жерден шыққан су ғой мынау. Ашылау кермек татиды. Ама жоқ, ішеміз енді ашып болса да. Бүйрек ауырмағанда не істейді енді, ауырады ғой. Жұрттың жанына батқан соң шалқарлықтар мәжіліске хат жазған. Өз кезегінде төменгі палата өкілдері үкіметке депутаттық сауал жолдапты. Кетерімізде кейуана туған ауылымның тұщы суын татсам деді. Осы мәселені жоғарыға жеткізуді сұрады. Шешілеріне сенім білдірді. Қорған Төреқожа, Қанат Әбілдин, хабар 24. Шартараптан хабар алғызып, қалағаныңды көп ұзатпай қолыңа ұстататын пошта қызметіне сын көбейді. Хабарлама да жоқ, сәлемдеме де жоқ. Қазпоштаға сенгендер екі айдан бері асыға күткен сәлемдемесін уақытылы ала алмай сергелденге түсті. Бұған компанияның жаңашылдыққа бет бұрып SMS хабарламаларды тоқтатқаны себеп болған. Көпке үйреншікті бұл қызметтен компания не себепті бас тартты? Мұны тілшіміз Бақыт Топтаева біліп қайтты. Елордалық Айгүл Оралбекова қызының туған күніне қымбат косметикалық бұйым сыйламақ болған. Онлайн дүкен арқылы бұйымға тапсырыс беріп, сәлемдемені 3 аптадай күтеді. Алайда Алматыдан алдыртқан заты сол күйі өзіне жетпеді. Мен сол оповещениені күтіп отырдым, бірақ оповещение болмады. Енді уже болмағаннан кейін мен уже сатушыға хабарластым компанияға. Олар айтады, біз уже жібергенбіз, заказдың номері мынандай деп. И трек бойынша мен іздей бастағанда уже білдім, что Қазпочта ешқандай сообщение бермей, заказды қайтадан обратно сатушыға жіберіп қойғаны. А ол мен негіз күтіп отырған заказым болатын.
Тапсырыс берген затына қол жеткізе алмаған тек Айгүл ғана емес әрине. Сөйтсе, цифрландыруға ден қойған компания хабарландыру қызметін өзінің сайты мен телеграм бот арқылы іске асырмақ болған екен. Осылайша СМС хабарландыруды 42-тің бірінен бастап тоқтатқан. Алайда бір жарым айда бұл бастама өзін өзі ақтамады. Ақырында тұрғындардың шағымы көбейген соң компания СМС хабарландыруды қайта іске қосты. Бір жарым айдың ішінде қанша шағым түсім берді? Бізде колл-центр 14-19 колл-центрға, мысалы, былтыр 9 айда 3 хабарлама болса, СМС жағдай бойынша хабарласқан назаршылық бірілген халық болса, қазір биылғы таңда 9 айлықта бізде 8 адам ғана осындай жалобы түсті. Мысалы, біз... Бірақ Фейсбукты оқығанда ол жерде 8 емес, 80 болуы мүмкін ғой. Енді онда Facebook бойынша интернет арқылы біз ана қазіргі халықтың жазып жатқан бәрін қарап отырмыз. Соның бәрін қарап, анализ жасап, біз осыны шешімге қайтадан келдік. 25 қазаннан бастап СМС-ті қайтадан қайтардық. Иә, Қазпошта қызметіне көңілі толмағандар әлеуметтік желіде жағымсыз пікірлер қалдыруда. Сәлемдеменің қай жерде келе жатқан білмей дал болғандар ақпараттық жүйенің әлсіздігінен алайды. Бұған компания жалдаған аутсорсинг кінәлі деп топшылайтындар бар. Әрине, кейбір кездерде әрбір кейбір жол бойынша жеткізетін посылкаларын нелері саны көбейгенде біз сырттан тағы да компанияда жолдаймыз. Но негізі айтып кетейін деген, жалпы біз бүкіл өзіміздің инфраструктурамызды өзіміз көлігімізбен өзіміз жеткіземіз. Бір сөзбен айтқанда, тонналаған сәлемдемені жер-жерге жеткізу үшін Қазпошта аутсорс компаниялардың көліктерін жалдайды. Оның өзінде бірен-саран жағдайда, яғни компанияның өз күші жетпей жатқанда тартылады. Бірақ сәлемдемені жүктеу мен хабарландыру пошта қызметкерлерінің жұмысы. Сондықтан қандай да бір арыз-шағым болса, компанияның өзіне хабарласуға болады, дейді Қазпошта өкілі. Бақтоптаева, Марат Диханбаев, Асхат Қарағошиев, Хабар 24. Әліппе оқу бағдарламасы бойынша оқулық әзірлеу жұмыстары басталды. Ал келер жылдың қаңтарынан бастап бұл оқулықтар іс жүзінде сыналады. Бұл туралы білім және ғылым вице-министрі Шолпан Қаринова айтты. Оның сөзінше министрлік пилоттық мектептердің тізімін бекіткен, көп ұзамай оқулық әзірлеудің барлық кезеңі талданады, сараптамадан өтіп жатса жаңа оқулық бекітіледі. Айта кетейік, бағдарламан әзірлеу бойынша жұмыс тобына жауапты министрлік өкілдері мен ұстаздардан бөлек тілтанушы ғалымдарды тартылды. Осы уақытқа дейін жұмыс тобының 20-дан астам отырысы өткен. Әліппе Ахмет Байтұрсынұлының әдістемесі негізінде дайындалады. Әліппенің оқу бағдарламасына қатысты оқулықтар әзірлену жұмысы басталды. Бұл жұмыстың соңы ретінде алдымызда осы 21 жылдың қаңтар айынан бастап оқулықтар апробацияға енгізілетін болады. Ол үшін білім және ғылым министрлігі апробация өткізетін пилоттық мектептердің тізбесін бекітті. Осы бекіткен тізбеге байланысты барлық мектептерде әліппенің бағдарламасы біріншіден зерделенетін болады. Және соңғы ақпар, қазіргі Нұрсұлтан аумағындағы метеорологиялық станцияның құрылғанына 150 жыл. Күн райына қатысты мәлімет осы орталықта жиналған деректер негізінде түзіледі. Әсіресе қысқы күнде 40 құбылатын арқаның мінезін дөп басу оңай емес. Сондықтан мамандар әр сағат сайын мониторға үңіліп, қандай да бір өзгерісті көзден таса қылмауға тырысады. Ауа және топырақ бетінің температурасы, атмосфералық қысым, желдің жылдамдығына қатысты көрсеткіштер тәулігіне 8 рет жаңаланады. Бұл Қазгидромет өкілдері болжамнан жаңылмау үшін керек, дейді орталық қызметкерлері. Жалпы елімізде тарихы өткен ғасырдан бастау алатын 35 метеорологиялық станция бар. 1870 жылы алғашқы рет бақылаулар жасалған. Станция бүкіл құрал саймандармен жабықталған. Қазіргі заманауи тәртіпке байланысты. Қазір жаңадан автоматтық станция орнатылған. Жаңа көрсеткіштер, аппараттар орнатылған. Әзірге айтарымыз осы, ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.